Пайғамбарымыз хадисінде айтады, бұл Режепті Алланың айы дейді, келесі ай Шағбан айы, бұл менің айым дейді, ал Рамазан үмметімнің айы дейді. Міне, осы хадисті естіген сахабалар айтады: «Я Расулалла, не себепті бұл Режеп айы Алланың айы?» – дейді. Сонда пайғамбарымыз хабар береді: себебі бұл айда, дейді, Алла Тағала күнәларды кешіреді. Міне, сол себепті бұл Алла Тағаланың сүйікті айы дейді. Тағы бір хадисте айтады, егер бұл Режеп айында бір адам бір адамның мұқтажын өтейтін болса, Алла Тағала оны Фирдауси жәннатқа кіргізіп, көзінің жетер жеріне дейін сарай тұрғызады дейді. Міне, осындай нығметі мен шарапаты бар. Осы айда ораза ұстауға бола ма? Әрине, болады. Пайғамбарымыз хадисі бар: жәннатта Режеп атты өзен бар дейді, ол сүттен ақ, балдан тәтті дейді. Кімде кім ораза ұстайтын болса, сол судан дәм татады. Бір адам осы айда ораза